Төрт артық нәрсе сіздің өміріңіздің дәмін сездірмейді. Сол туралы сөз болып жатыр. Төрт нәрсе сіздің өміріңіздің дәмін сездірмейді. Артық сөз. Өйткені оның таяғы бар артынан келетін. Артық ой өміріңіздің барлығын тұман қылады. Үшіншісі артық іс-қимыл. Бұл сіздің күш-қуатыңызды да алады. Және оның артынан жейтін таяғыңызда болады. Маңызды істің бәрінен айырылып қап ертең өкінесіз. Төртіншісі, бұл сіздің заттарыңыз. Артық дүниені затты жинаудың қажеті жоқ, бауырлар. Тіпті малдың өзін айтады. Малды жима дейді. Малды жұмыс істет дейді. Жұмыс жасату керек. Бизнестің өзінде айтады. Мал жиналмайды. Малды жұмысқа салады. Ол сіздің қызметшіңіз болу керек. Жинасаңыз, сіз оның қызметшісіз. Малды жинап, жастықтың астына тығып, бір көрпелердің астына тығып, соны сүйтіп жинадыңыз ба? Оның құлы сізсіз. Ал егер малды сабап тұрып, қызметіңізге жектіңіз ба? Оның егесі сізсіз. Кім кімнің егесі, соны байқаңыз. Сол үшін, құрметті бауырым, осы төрт артық істен қалай құтыламыз? Мұқият болыңыз, жазып алыңыз. Әлбетте оның әрқайсына жеке-жеке бір-бір күн арнап, бүкіл әдісін ашуға болар еді. Бүкіл үлкен ғұламалардың сөздерін алып, ішіндегі түрлі-түрлі ойларды, сұрақтарды дамытуға болар. Бірақ уақыттың тапшылығынан сұрақтарыңыз болса астына жазарсыздар. Егер маңызды дүние болса, осылай отырып талдап та берермін. Бірақ осы төрт нәрсеге сізге қолданысқа жеңіл-жеңіл жұмыс істейтін кеңестер бергім келеді. Біріншіден, артық сөз. Құрметті бауырым, артық сөз сөйлеу бұл өте жаман әдет. Әдет бұл. Ол себептері бар. Оның бір себебі, сіз бір адамның алдында өзіңізді қадіріңізді төмен санағаннан, өзіңізге сенімсіз болғаннан сөйлеп қоя бересіз. Ол бір. Екіншіден, артық сөйлеу өзіңізді тәкаппар сезінгеннің себебінен артық сөйлейді. Кейбір адамдар мал таптың дейді де, сізді төрге шығар жіберсе, шыққаннан кейін мен төрге шықтым, менің дүнием көп екен, немесе менің бір жерім асып тұр екен басқадан деп сөйлей беру. Бұл сіздің қадіріңізді құртады. Сондықтан көп сөйлеуден қалай құтыламыз? Құрметті бауырым, бірінші орында бұл нәрсені түсініп жету керек. Бұл өте ауыр, ең ауыр, сол үшін осыдан бастап атырмын. Артық сөзден құтылу үшін зиян екендігін түсініп, артық сөздің зияндығы деп арнайы дәптерге зияндықтарын жазыңыз. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі, төртіншісі артық сөздің зияндықтары. Сізді ғайбатқа, сізді өтірік сөздіге, мақтаншақ деген жаман атқа, ертең айтып қойып, артынан өкінішке алып баратын нәрсе бұл сөз. Мен төрт мысал айттым. Бұл артынан тағы 14-ін жинауыңызға болады. Бірақ осының әрбірін жазып болғасын міндетті түрде сезініп түсініңіз. Және осы нәрседен құтылатын бірақ нәрсе 32 тістің артында тұрған сүйегі жоқ тіл. Ойлаңызшы, бір сүйегі жоқ тіл 32 сүйектен асып өтіп, қамшы болса сіздің басыңыз кетеді. Өміріңіз зая кетеді. Өмірдің дәмін сездірмейді сізге. Сондықтан, мен аз сөйлеймін десеңіз, ол сіздің қасиетіңіз. Дұрыс сөйлеу, керекті сөйлеу, осы екі дүниенің пайдасын ғана сөйлеуден артық орынбасаңыз, соны әдет қылып, соны күнге қадағалаңыз. Сол үшін мамандар айтады, психолог мамандар айтады. Дұрыс сөйлеуді үйренгің келе ма, сөйлеу өнеріне қатыс, ақша төлеп қатыс дейді. Е, өзім оған уақытым жоқ, қаражатым жоқ десең, күнделік арнап, артық сөздің зияндығын күнделіктің бетінде, бірінші бетінде қалың әріппен жазып қойда, күнделікті мен артық сөз сөйледім, сөйлемедім деп өзіңе отчет дейміз ғой, өзіңізге есеп қисап беріп отырыңыз. Бұл сізді соны тастауға үйретеді. Тастаймын деп күніге күрессеңіз, тама-тама су да
tasta tesedi. Bir күні сіз бұл қасиет, жаман қасиеттен арыласыз, өмірдің дәмін сезесіз.